Қызық, ол тамақтанды ма екен? Гудзицин, сен жей бер, мен асханадан ішетін шығармын. Неге? Тамақ дәмді емес пе? Лизаға басқасын әкелсін деп айтайын. Оның көзқарасынан тамағымнан ас өтпей тұрғанын қалай айтам? Жей алмаймын деп айтсаңшы тағы. Менің кесірімнен. 吃不下去的。 Аха, олай емес, әрине. Сен Мүсуан әлі президенттің кеңсесінде. Біздің суық мінезді басшымыз сүйіктісімен түскі ас ішіп отырғаны ма? Сіздің қозғалыссыз отырғаныңызға 5 минут болды. А, ойланып кетіппін. Сен Мүсуань, маған солай көріне ме, әлде сен шынымен менен қорқасың ба? Қорықпаймын. Олай болса, неге көзіңді басқа жаққа қарай бұра бересің? Шынын айтқанда, менің жұмысым көп болып тұр. Оның үстіне қарапайым жұмысшының бастықтың уақытын алғаны жарамайды. Егер маған басқа айтарыңыз болмаса, мен төменге түсіп жұмысымды істей берейін, жарай ма? Гудзицин, не істеп жатырсың өзі? Мені суқаның сүймейді ғой. Осынша жыл бойы оның шулы махаббат оқиғалары болмағанын білем, әрине. Бірақ көмекшісінен басқа оның қасында мүлде әйел заты жоқ. Физиология жағынан бәрі дұрыс па екен? Демек, басында бір нәрсе дұрыс емес. Дәл солай, басымен дұрыс емес. Әші! Мені біреу жамандап жатыр ма, не?